Ассаламу алейкум, достар, амансыздар ма? Бір нәрсе айта кетейінші деп едім. Мен сияқты енді білмейтіндер көп шығар. Насос, жалпы насос сатып алған болатынбыз. Мына жылыжайдың насосы. Отоплениені кеше құрдық. Сонымен новый насос сатып алып келдім Шымкенттен. Ол жақта істеп тұрды. Кейін бері келіп отоплениенің бәрін істеп болғаннан кейін қосқан кезде тағы істеп тұрды. Бұл кәдімгідей жақсы жұмыс жасап тұрды. Мықты насос екен жалпы. 32-8 деген. Жаңағы не дейді, мощность па или оборот дей ма не ал дейді, сондай. Сонымен бұл котелдің жаңағы отоплениенің системасы дұрыс болмады ма, әлде ауа қалып кетті ма, в общем сондай бірдеңелер болып, в общем отопление жақсы жұмыс жасай алмады, ойымдағындай қылып. Сонымен сварщик жігіттерді шақырып келгенмін кеше түнде. Қосқанымызға бір күнде болған жоқ мынаны, сонымен істемей қалады ғой мына насос, короче. Сонымен түнімен бұны ары бері шұқылайды жаңағы сварщик жігіттерді айтамын да. Сонымен бұл күйіп кетті, короче деді. Бүгін насос әкел деп жібер, маған айтқан тұғын. Сонан кейін қайтып қойып көрейік деді. Сонымен қазір мен ютубты ақтардым. Енді ютуб деген жақсы нәрсе ғой, жалпы орыс ағайындардың осы бір насосты істемей қалған себептерін бір көрсеткен екен. Соны қазір өзім істеп көрдім. Мына жерде мынандай крышкасы болады мына жерде. Енді бәрі білетін шығар, айтудың да керек жоқ шығар. Осы мына жерде қатырып тұрады. Бұл жағы мына жаңағы насостың ішіндегі ауаны шығаруға арналған мына тетігі, қазақша айтқанда осыны шешіп алады екенсіз. Бірақ мына жақтағы крандарды жабасыз, енді суын бәрін ағызу керек, әйтпесе мына жерден су шығатын болады. Сосын мына краник тап тастайсыз, жаңағы мынау бұрайтын мына жерде тұрады. Сонымен бұның ішінде мынандай не болады екен, жаңағы якорьдың басы ма, сондай, по моему якорьдың басы. Енді ана медовый деп берді обмоткасы. Сонымен соны былай былай бұра дейді ғой, жаңағы осыған сияқты отверкіні алып оңға солға бұрай бер дейді, қашан жеңілдегенше. Жаңағы орыстар сөйтіп түсірген да ютубта. Сонымен мен қазір істеп көрдім, осылай әбден көрдім. Енді 1 минут 2 минутқа шейін айландырып жеңіл айналып тұр. Сонымен қайтадан тоққа қосып көрсем істеп кетті мына насос. Новый насос, бір күнде қолданған жоқпыз, бұны істемейді деп жатыр да жаңағы сварщик жігіттер. Сонымен қайтадан насос алып келді деген тұғын бүгін қаладан. Сонымен мен шұқылап көрдім, қазір істеп тұр. Қазір сіздерге қосып көрсетемін қайтадан. Мінекей ішіндегі якорь айналып тұр, яғни істеп кетті бұл насос. Енді бір кішкене клинт етіп қатып қалды ма, кеше су қайнаған кезде сондай бірдеңе болған болуы мүмкін. Болмаса жаңағы ішіндегі не ал дейтін еді, бұл жерде айналып тұратыны, соған қолқымда тұрып қалған болуы мүмкін. Сол себепті бұл айналмай қалған болуы мүмкін. Енді аллаға шүкір істеп кетті. Енді қазір суын қосып қайтып тексеріп көретін боламын. Жалпы өйстіп мен сияқты қайтадан шығындалмай осындай шұқылап көрсеңіздер де болады екен. Мінекей қазір айналып дыбысы шығып істеп тұр. Мінекей насосты қосып қойдым, істеп тұр. Суды жақсы айландырып жатыр. От жаққан жоқпын қазір. Енді кешке қарай жағып тексереміз. Бұл жерде науасын шығардым. Енді бұл видеоны салған мақсатым мысалға осыны білмегенді, шұқылап көрмегенді, жалпы қазір мен қайтадан барып новый насос сатып алып келетін, бұл тағы да шығын. Сол сияқты жаңағы білмейтіндер көп қой. Енді біреулер Америка штатында неге сауатсыз ма бәріміз білеміз дейтіндер де бар, бірақ біз сияқты білмейтін жігіттер бар деп ойлаймын. Сондықтан мынандай жерлерін жаңағы көрсеткен дегендей шұқылап тексеріп алыңыздар. Істеп кетсе шығындалмайсыздар. Мінекей осындай қарапайым түрде тексеруге болады екен насосты.